12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын жүзеге асырудың қандай оңтайлы жолдары бар? Қазаққа қаншама таланттар тартып өткен Қостанай, Торғай топырағы туралы не білеміз? Әдебиет жанрларының ішіндегі қазақтың болмысына қайсысы жақынырақ? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі ақын, халықаралық Шабыт фестивалінің әдебиет номинациясы бойынша гран-при иегері Абылай Мауданов. Абеке, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Абылай, енді жалпы қазақ үшін қай жерінде орны бөлек, қай өңірдің де қадір қасиеті ерекше? Елбасымыздың осы ұлттық код рухани жаңғыру мақаласында осы туған жерге ту тігу, туған жерді бағалау, сол жердің әдеби мәдени тарихына терең бойлауды осы кейінгі ұрпаққа, қазіргі буынға қатты тапсырып жатыр. Енді біз үшін бір ерекше бір жұмбақ облыстардың бірі бұл Қостанай облысы. Қостанай облысын көп жағдайда жалпы қазақ халқы бір орыстанған немесе бір отарланған жер ретінде ғана таниды. Бұл жерде қаншама бай тарих бүгілі жатыр десек болады. Енді ол жерде де қаншама біз білеміз, қаншама таланттардың бар екенін шыққандығын, осы Қостанай облысының тарихы бүгін туралы сол жердің төл перзенті ретінде өз аузыңнан естісек. Әлбетте, біздің Қостанайда көбінесе енді дұрыс емес көзқарас. Жаңағы сіз айтқандай, бір шет қалған өлке деп ойлайды көбісі. Бұл өте қате түсінік. Біле білгенге қазақ тарихының ең бір құйқалы жері ол Қостанай. Қостанай тұңғыштардың мекені, Қостанай ғылым білімнің жағылған жері. Оған мысалды алыстан іздеп керек жоқ. Бірде Ақселеу Сейдімбеков ағамыз бізде кездесу болғанда айтқан болатын. Қазақ даласында ең бірінші қажылыққа барған адамдар 1710 жылы Қостанайдан барған деп. Және Қостанай ең бірінші Шоқан Уәлихановты туған мекен. Қазақтың тұңғыш ғалымы. Және Ыбырайды туған мекен. Бүкіл қазіргі білімнің шырағын жаққан, қоңырауын қаққан ұлы ағартушы. Және сол сияқты оның ар жағында жалғасып жатқан үлкен ұстаздық жол бар. Оның ішінде жағы Бекет Өтетілеуов, Спандияр Көбеев дейді. Осында үлкен-үлкен біздің алаш зиялыларын тәрбиелеген үлкен ұстаздар. Одан қалды Бейімбет Майлин бар. Кино өнерін қарасаң, Қапан, Елубай, Өмірзақ бәрі осы Қостанайдан шыққан. Және те Мәриям Хакімжанова анамыз. Және тіпті көбісі біле қоймайды да шығар. Ұйықтама оян алашым деп ең бірінші қазаққа үндеу тастаған Нұржан Наушабаев. Осылардың бәрі осы Қостанай өңірі тудырған мекен. Нұржан Наушабаевтың Ыбырай Алтынсаринмен бірге жүріп сол заманда мектептің ашылуына, жалпы мешіт медреселердің ашылуына үлес қосқан үлкен тұлға екенін көзі қарақты оқырман біледі. Міржақыптан басқа да оянды тұран салған. Ол қарасаң енді Міржақыптан бұрын ең бірінші ұйықтама оян алашым деген біздің Нұржан атамыз. Арқада Наушабайдың Нұржан өткен арқаға әнұрғын сол едеккен тобылдан көтерілген бір зорайқай Сібір мен Орсуына балын төккен деп Нұрхан Ахметбековтің ұстаз көріп сол Нұржан Наушабай туралы айтқан өлеңі бар. Жаңағы кино саласының өзінде де үш бірдей біздің корифейіміздің осы Қостанай өңірінен шыққанын көбісі біле қоймайды. Олар жаңағы Серке Қожамқұлов, Қапан Бадыров, Елубай Өмірзақов. Осы біздің кәсіби театр өнерінің негізінде тұрған кісілер. Бірақ бір жақсы жері енді ол біз кешегі отарлаудың зардабын көрген Қостанайға сол тіл келіп жатыр. Қазір Қостанайдың тілі қазақшаланып келе жатыр. Бүкіл нәрсеге үмітсіз жоқ деп қарауға болмайды. Бір нәрсенің бір жамандықтың бір жақсылығы бар дейді ғой. Жамандық деп айтуға болмас. Енді тіл бәрібір жоғалып кеткен жоқ. Өзіңнің мынау журналистік қырыңнан басқа, ақындық қырыңнан басқа, мынау сатиралық шығармалармен жазумен машықтанатыныңызды білеміз. Бұл қазақ қуағы қалжың арқылы қазақтың бойындағы сол өзінің кейбір теріс әрекеттерді сынап, мінеп, қанын шығарып, күлдіріп отырып жылататын жақсы дүниелеріңді оқып жүреміз. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде батыр жасау бизнесі немесе алагөздің ажалы деген сияқты сатиралық шығармаларыңызды оқып, күллі оқырман ыстық ықыласпен қабылдап жатыр.
бұлардың соншалықты шынайы шығатыны сол осы оқиғалар басыңыздан өтті ме? Жалпы қоғамдағы жаппай оқиғаларға баға беріп жазған шығармаларыңыз. Біз енді көбін сатираның бір жері, бұл жауынгер жанр дейді ғой. Егер сен сатираңда жағындай адам көрініп тұрмаса, ол өмірде болмаса, ол адам сендірмейді, оқылмайды. Жай ете ол олай болу мүмкін емес. Өйткені сатираның ар жағында, кейіпкердің ар жағында бірнеше адамдардың образы тұрады. Жиынтық образ болып келеді, беріледі. Батыр жасау бизнесі болатын болса, ол шында да бар қоғамда. Оны мысалы біз тарихымыздан ажырақ қалдық қой. Жұматай Жақыпбаевтың өлеңі болатын жағы. Қағаз бар елдің бәрі көріп кел, көріп келдің кешшелігін сөгіп көр, білместігін сөгіп көр дей ма солай. Сол сияқты біз көп нәрседен ауызбен жеткізді біздің тарихымыз. Сол дәстүр ажырағаннан кейін біз тарихтан шамалы шатасулар болды. Енді орнын іздейді әркім. Сол уақытта сол орынды өзінің бір аңызбен толтыратын біздің ақсақал деп айтуға болады тырнақшаңыз. Сондай кісілер көп. Қазір ас беру, той беру бір батырларды шығарады. Шын тарихи деректермен немесе бір ойға қонымды дүниелермен соң бәрі келісіп жатса оған кінә жоқ қой. Біздің батырлық дегеніміз не? Ой, мен атам батыр болған бір қой. Осы батырға таласудың ар жағында рулық таласы жатқан жоқ. Сондай бір нәрселер бар. Көрдің бет ағашын жұл бақып өткен қорқып қалған екен, жыланның басын тістеп алған деген сияқты, анағанды ортақ, мынағанды ортақ сондай бір кезіп жүрген ортақ әңгімелер. Сөйтіп батыр жасап алады. Осы нәрсені көрдім де, сондай нәрсені жиналып қалғаннан кейін, оны біреулердің кәсіп қылып жүргенін көргеннен кейін шыққан дүние. Және де қоғамда біздің келеңсіз нәрселер көп қой. Оның бәрін өлең қылып жазсаң, ол бір өтпесе. Ол енді әсер етудің. Және қазір ақыннан көп нәрсе жоқ, өлеңнен көп нәрсе жоқ, бірақ оның бәрі өтпейді, әсері болмайды. Қанша поэма жазсаң да ешкім оқымайды да, ал енді бір сатира жазсаң, біреу алғысын айтады, біреу ренішін айтады. Қалай да олай, бәрібір қоғамға әсер етеді. Меніңше бұл қазақтың болмысындағы үйлесетін, қазақтың болмысын үйлесетін жанр сияқты. Өткенде біздің әуелгі ата-бабаларымыз, аталарымыз бір адамға бір сынайтын болса да, мақтайтын болса да, сарс еткізіп, былш еткізіп бетіне айтпай, оны ортаңғы бір ағыстармен, келесі бір сөздермен, бір әзіл қалжыңдардың ортасымен қанын шығарып, сынап отырып, майын шығарып, сүйіп отырып айтқан бабаларымыздың болмысы осы біздің қазіргі сатиралық шығармасында. Олар да ауыз өктірінде болды ғой енді. Ал қазір осы қағазға түскен кезде біздің болмысымыздан сіңіп кететін жанр осы. Өйткені көп басқа жанрлар бізге сырттан келді, Еуропадан келді, орыстың ықпалымен келді, түріктің ықпалымен келді де, мына сатира жанры біздің қазақтың ішке генофонын қозғайтын сияқты. Әрине, біздің өз қазақ қалжың қойыр халықпыз ғой. Біздің оған қалжыңға тіпті қарасаң, соған әдейі орнын анықтап қойған. Және де мен айту үшін күлдіріп айту ол көңіліне де келмейді. Бір жағы мен түзеуге де керек нәрсе. Рух сардары дейді ғой енді, руханияттың көшінде кешегі үлкен ақындардың өкшесін басып келе жатқан белгілі ақынсың. Енді қазіргі ел үлкен бір мәселе елбасының мақаласы бүкіл жерлерде, өңірлерде іске асып жатыр. Енді бұл мақала бойынша қандай жұмыстарды атқаруға өзіңізде ұсыныстар бар? Енді бұл бағалап қарасақ біздің рухани жаңғыру мақаласы шыққаннан кейін бәрі көктен түскенде кейде көп адамдар бұл жаңа дүние тапқандай болып ат ойлап жатыр да, бұл ұранның нәрсесі емес. Елбасының шығармаларын оқып отырсаң, бұл тәуелсіздік алғаннан бері келе жатқан жүйелі нәрсе. Тарих толқынын оқысаң, осыны руханият осыған байланысып жатыр бәрі де. Әрбір бұл мемлекеттік бағдар уақыт келгеннен кейін, өзіміз ұлт толысқаннан кейін жұртқа жария етілген егемендіктің басынан бастап діттеген меже біз өзіміз толысқаннан кейін мінекей қойып берді. Жүйелі түрде осы уақытқа дейін жүріп келеді. Иә, келе жатқан нәрселер. Оны жаңағы елбасы шыққан әр жылдағы кітаптарын оқып отырсаң, осының ұлы жылғасын, ұлы жүлгесін көруге болады. Сондықтан енді бұл әрбір салада қабыстырып істеуге болады. Өйткені бұл мемлекетшілік санаға келді. Біз мемлекет болдық қой. Мысалы, сол мемлекет қалып алдық. Мысалы, бірінші Наурыз күні күнтізбе бойынша көктем шығады. Бірақ көктем шықты, неге қар ерімей жатыр деп айта алмайсың ғой. Иә. Бәрі кезеңмен келе жатыр. Тәуелсіздік алуда бір ол бір реттік шара. Енді ол әрбір күні күрес деп оны ағаламыз күнде айтады ғой. Сондықтан бұл рухани жаңғыру бір біздің өміріміз,
осында көрсетілген нәрсеге байланысты істесек болады. Енді біздің жазу-сызу болғаннан кейін біздің қолымыздағы нәрсе. Биыл біз Қостанайда Шақшақ Жәнібек бабамыз еске алынып жатыр. Осыған байланысты бір кітап жазып шықтық. Және де бұл кітаптың жаңалығы, бұған шейін Шақшақ Жәнібектің ата тегін бәріміз білеміз. Ата текті білудің өзі тарихында білу ғой. Иә, иә. Ана тегін білмейді екенбіз. Сөйтіп білген кезінде біздің соны таптық. Сол арқылы қаншама адамдардың, мысалы, қазақтың бір үлкен кезінде отбасы болғанын. Біздің неге қазақ даласында қонақ үй жоқ? Мына жақтан барат, сол тарих толқында адам айтылады. Әрбір бір адаммен сөйлесу арқылы, ру тегін білу арқылы, ата тегін білу арқылы үлкен бір ұлт қалыптасқан, үлкен бір отбасы. Қазақ даласында яғни бір белгіленген қонақ үйлер болмаған, оның қажеттілігі де болмаған. Қажеттілігі болмаған. Өйткені сұрасаң, қазір кім сұрасақ, үшінші атадың не құда болып шығамыз, не нағашы болып шығамыз. Сондай бір бізді бауыр қып тұрған үлкен дүниені кейін отаршылдар бір жікке бөлуге пайдаланды. Абақты мен қонақ үйді, қарттар үйі, жетімдер үйі деген сияқты қазіргі дамыған деп отырған көп мемлекеттердің бас ауруына айналған осы түзету мекемелері немесе жаңағы қоғамдық орындардың көбісі қазақ осыны өз ішінде шешкен ғой, өзара шешкен ғой, жетімін жылатпаған, жесірін жұбатқан деген сияқты. Осыған оралмай енді ұлттық код деген. Сол енді мынау Қойшығара Салғар ағамыздың жер жаһанда арғы атаңның ізі бар деген кітап бар. Біздің өкінішке қарай біз өз тарихымызды тіпті айтуға ұяламыз. Біреу айтып жатса, ей деп айтамыз. Мүмкін қабылдар, мүмкін қабылдамас, сонда былай деп айтады. Бүкіл Еуропа халықтары жер жаһанда арғы атаңның ізі бар, орыстар человек деп айтады, қытайлар басқа деп айтады. Адамды ең бірінші адам деп айтатын біздің қазақ халқы. Және де жаңағы адам, бірінші жаралған адам, одан кейін хауана, одан кейін ана алма деген жеміс. Соны әлі күнге шейін алма деп айтатын біздің қазақтар. Енді қарасаң, мысалы бізді кеңес үкіметі оқытты ғой, түрік халықтары 6-7 ғасырда Алтай тауында пайда болған жас халықтар тобы деп. Ол көктен түскен жоқ, жерден өсіп шыққан жоқ. Ол адам жаралғалы бірге жасасып келе жатқан, біз осы жасасып келе жатырмыз ғой. Сонда қарасаң, біз ең бірінші бөлінген мәдениет, мысалы терімшілік, терімшіліктен кейін біздің көшкіншілік қой. Біз сол көшкіншілігіміз, біз тарихымыз сол жадымен берілді. Біздің жадымыз мықты болған, қаншама эпостарды біздің жазусыз жеткіздік. Қазақ даласында 6000 күй бар екен, нотасыз жеткен. Ол күйлердің тарихы ана Қорқыт, анау Ақсақ құлан тыңдасаң, көз алдында бәрі, әрбір күйдің тарихы бар. Біз сонда үлкен жадымыз, мықты халықпыз. Соны мақтанышпен тек айта алмаймыз. Сол жадымызды жаңғыртып, соны қазіргі өндіріске, қазіргі ғылымға жалғастыру деп білемін, рухани жаңғырудың негізгі мақсаты. Енді жаңа өзің айтып қалдың, осы мақсатты ұлттық код, рухани жаңғыру, осы мақаланың мақсаты. Жалпы тәуелсіз жылдарындағы ең үлкен мүдденің бірі, әрбір қазақстандық азаматтың санасындағы мемлекеттік сананы қалыптастыру. Осы жаңағы ұлттық деңгейден, рулық деңгейден, ауылдық деңгейден, өңірлік деңгейден көтеріліп келгендегі бір үлкен саты бұл мемлекеттік сана. Бұны қалай түсінеміз және қалай қалыптастырамыз? Мемлекеттік сана дегеніміз не ол? Мемлекеттік сана деген өзінде біз мемлекет құраушы ұлт ретінде әрбір қара көз сезіну керек. Және де өз елін, өзінің басшысын сыйлау керек. Соң айтқан бағыну керек. Мысалы, Махамбет басын берсе, Кейкі басын берсе, кеше Қайраттар өмірін құртса, олар басқа мемлекетпен, бізді езіп отқан мемлекетке қарсы шықты. Ахметтер, бүкіл Алаш, бүкіл қаншама бүгін құрбан болса, осы қазір біз көріп отқан мемлекет үшін қарашы. Енді соны құрметтеу керек бітті. Иә, осы жерде бір түсінбейтін нәрсе, көп адамдар мысалы сол махамбеттерді үлгі етіп отырып, Кейкі батырды немесе сол уақыттағы кезеңдегі әртүрлі адамдарды, солар шындықты айтты, солар ақиқатты айтты. Қазір біз неге қарап отыруымыз керек, біз неге осы бадырақ көз болуымыз керек деген сияқты дәуірлері сәйкес келмейтін ақиқаттар мен шындықтарды екі дәуірде бір таңатты бір біріне. Осы жерден бір түсініспеушіліктер болатын сияқты. Иә, ол жерден жаңағы сананың тек әлі бір сатыға мемлекеттің өзіміз Құдайдың берген игілігін түсінбеу де, оны тек менің неге қарным тоймай жатыр, маған неге бермей жатыр деген сияқты бір масылдық пиғыл. Рас, кемшілік бар шығар. Өзің көмектесуің керек қой. Мысалы, менің үйімнің қасында аулам таза болады, неге өйткені мен таңертең кетіп жатқанда бір жасыл жатса, апарып саласам,
орнаға бар. Таза мен түбін кеткен жоқ. Таза ұстап түре тұрмайсыз, иә? Көріп отқан нәрсе оған енді бір кісінің сол жерде 30 мың теңге алатын кемпірдің мойнына масыл болғанша, ол тазалығы маған керек. Біз енді екінші бір ағайындар бар. Соткаға түсіріп, анау қайда қарап отыр, мынау қайда қарап отыр дейтін. Ұраншыл өзін кінәлі біреуден іздеу бізде бар. Кінәлі адам өзінен іздеу керек. Неге мен осыған үлес қоспасқа деген. Осындай сана неге біз кеңес үкіметі үлкен, өйткені кеңес үкіметінің жаңағы елбасы әрбір санада орнады. Мүмкін осы біздің жаңағы әрбір санамызға тәуелсіздікке жете түсінбеу жатыр да, сосын жаңағы ұран арқылы ғана әлдің үшін ұран істедің ба, оны көрсетпей ақ істей беруге болады. Осы нәрсе бізге жетпей жатыр деп ойлаймын. Рухани жаңғырудың да негізгі үндегені осы. Енді мынау жалпы қалам ұстаған қауым, жалпы оның үстінде осы індетіп жазады, мына сатира болсын, өлең жазатын, бұлар кез келген халықтың бір нақты бір диагнозын қоятын шығармашылық өкілдері деп айтсақ болады. Өйткені ол нысанаң сен зерттеу үшін ол халықтың мінез құлқын білесің, ол халықтың өткенін білесің, болашағына өзіңше бір бағдарлар жасайсың. Осы тұрғыдан келгенде, осы өзің қазақ халқының ең деген жақсы деген бір мінезімен, ең деген осы теріс қылығын бір екі ауыз сөзбен айта аласың ба? Ең жақсы, ең мен жек көретін өзім көрген нәрсе бізде тоғышарлық та. Мысалы кімнің Сұлтан Махмұттың Сарыарқаның жаңбыры деген өлең бар. Жаңбыр кеп төпе өтеді. Кемпір күйіп сөйлейді. Осы жаңбырдың керегі бар ма еді? Тезегім су болып қалды ғой деп. Тезек су болғанмен көк дейді. Көктегесін ол тезектің өзі сол жаңбырдың арқылы келіп жатқан дүние ғой. Сондай түсінбейтін бір біздің ұйқымыздан неге, анау неге, мынау неге керек деп. Өйткені заман зулап бара жатқан пойыз сияқты да, біздің қашан мінгенімізді күтіп отырмайды. Осыны түсінбеушілік бар. Ойланасың ғой енді. Оны қалап қалама, бәрібір оны істейді, ол саған деген істетеді. Уақыттың машинасы. Иә, мысалы шығыстың бір даналығы бар. Жел соғатынын білген адам, ақымақ адам қорған салады. Ақылды адам желдермен салады дейді. Біздің салынып жатқан желдерменді кейде түсінбеу, осы менің біздің өзіміздің ренжитін жерім осы. Енді қуанатын жеріміз біздің өткенге салауат деп, болашаққа адамзаттың бәрін сүй деген сияқты үлкен бір бауырмалдықпен, үлкен бір кеңдікпен қарайтыны. Кең болсаң кем болмайсың дейді ғой. Қазіргі көріп жатқан игілігіміз осы біздің мінезіміздегі кеңдіктің арқасы деп ойлаймын. Біздің студиямызға келіп арнайы уақыт бөлгеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет сіздерге де. Тек қана жақсылықтар тілейміз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.